Биыл өңірдегі жетекші өнер ұжымының бірі Ақмарал Би студиясының құрылғанына 5 жыл. Мерейтойға орай облыс орталығында салтанатты шара ұйымдастырылды. Ақмарал Би студиясы 2017 жылы құрылды. Содан бері 300-ден астам жас би өнерінің қыр сырын меңгеріп, кәсіби түрде шыңдалды. Қазір мұнда 5 пен 15 жас аралығында 50-ге жуық оқушы тәлім алуда. Оларға Ақмарал Қойшығұлова бастаған білікті мамандар дәріс береді. Сондықтан жас жеткіншектер көп ұзамай нәтиже көрсетеді екен. Мәселен, мына бүлдіршіндер би өнерімен шұғылданғанына бір жылда болмапты. Танец, оно не материальное, наверное, оно такое вот духовное. Би деген рухани байлық, ол өмір сүруге деген талпыныс десем болады. Қазір менің жанымда өте мықты өзінің мамандары жұмыс жасайды. Біз балаларға бар білгенімізді үйретуге тырысамыз. Бұл тұрғыда оқушыларымның ата-аналарына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Себебі олардың қолдауы балалар үшін де, мен үшін де өте маңызды. Аталмыш орталықта оқушыларға халықтық, заманауи және классикалық бағыттағы би түрлерінің қыр-сыры үйретіледі. 5 жылдың бедерінде осы студиядан тәлім алған шәкірттер облыстық, республикалық байқауларда бірнеше мәрте топ жарды. Тіпті биыл Өзбекстан астанасы Ташкентте өткен халықаралық өнер додасында Ақмарал би студиясының 9 қойылымы үздік деп танылды. Мың бұрала билеген жас өнерпаздар әлі де талай шыңды бағындыратын түрі бар. Бұл би ансамбліне қатысып жүргеніме 3 жыл болды. Ұстазым өте мақта. Би жалпы мінез қалыптастыруға көмектеседі. Оған алғашқыда тек хобби ретінде қарап жүргенмін. Алайда ол өмірімнің мәніне айналды. 5 жыл бұрын мен биге қатысқым келді. Мен бұны мамама айтып биге қатыстырды. Қазір келіп мен осы студияға қатысып жатырмын. Ақмарал Мұсағалинаға алғысым өте қатты шексіз. Мен қатысқаныма 3 жыл болды. Бүгін 5 жылдық болды. Мен бос уақытымда бимен айналысқанды өте қатты ұнатамын. 5 жылдық есеп беру кешінде түрлі бағыттағы би қойылымдары көпшілік назарына ұсынылды. Жас өнерпаздардың таудай талабына таңдай қаққандар көп. Әсіресе қызғалдақтай қыздарының жетістігін тамашалаған ата-аналар қауымы дән риза. Үйде жүрген кезінде, мысалы, биге былай-былай икемі келіп жүрді. 5 жастан бастап, 5-6 жастан бастап мен мысалы Ақмарал Мұсағалинаға биге алып келдім. Өте қуаныштымын, ризамын. Талпынысы күшті менің қызымның. Талантын ұстап жүрген мұғалімдеріне өте қуаныштымын, ризамын. Би ішкі сезімді толқынды қимылмен көрсететін ерекше өнер. Бұл құндылықта қазақ халқының өзіндік өрнегі бар. Сондықтан жас талапкердің арасынан атақты Шара Жиенқұлованың жолын жалғайтын өнерпаздар шығарына сенім мол. Альмира Оразбай, Шыңғыс Жұмаханов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.